9 мамыр мерекесімен құттықтаймын. Фариза Оңғарсынова. Әке туралы ой. Бесікте жаттым өлдеп, сол бір сұрапыл соғыс күндерде. Қан кешіп біздің әкелер сонау батыстан жырақ жүргенде. Жан папа деген бір ауыз сөзді айта алмай. Қалғандар көп қой, білмеймін бе? 20-да қыздар шайқалып гүлдей көз тартып бейне жанасың. Сол 20 жаста құшақтап мені қалыпты жалғыз анашым. Тұңғышым деген мына мен шіркін, кенжесі болып қалыппын. Жаза алмай жүрек жарасын, үмітпен әркез алдаушы едім. Келер деп мені папам да балалық жүрек сезбеді. Оның кеткенін